Мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселесін шешу мақсатында түрлі мемлекеттік бағдарламалар іске асырылуда. Десек те, кембағал жандардың әлеуметтік мәселелері қай кездері тиісті орынға жетпей қалып жатады. Осындай олқылықтардың алдын алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығында адвокация кабинеті ашылды. Мүмкіндігі шектеулі жандардың өздерін қоғамның толық мүшесі ретінде сезінулері үшін бұл мүмкіндіктің маңызы зор. Адвокация кабинеті кембағал жандарға құқықтық, әлеуметтік тұрғыда кеңестер беріп, қызмет түрлерін алудағы жеңілдіктермен таныстырады. Игі бастамаға халыққа қызмет көрсету орталығы мен Қазақстан коммунистік халық партиясы ұйытқы болып отыр. Мүгедектер бару үшін бір кедергі болады, содақтан бұл жөнінде де жұмыс жасаймыз. Енді біздің жұмыс жасайтын уақытымыз әзірше түске дейін 5 күн жасаймыз. Бұл 9-дан 1-ге дейін. Өтінішті волонтерлар қабылдайды. Бұл жерде волонтерлар тегін жұмыс жасайды. Енді бұл қазір біз пилоттық деп айтып атырық. Егер де бәрі жақсы болып жатса, әр қарай жұмыс жасай береміз. Жалпы біздің ең басты мақсатымыз, бізге түскен өтініштер адресіне болу керек. Өз жеріне бару керек, көрдіңіз бе? Міне, көбінесе, мысалы, қарап отырсаңыз, көп азаматтар, мысалы, күші шектеулі, олар қаяққа барады? Ол әкімге барады, мысалы. Әкімге барып, бәріп, 100 адам болып, жаңа өшіпте тұрып, сол кісіге мұнын айтады. Ал егенде біз сол жүк емес, осы мәселені бөліп жасасақ, өз бағытымызда өзіміз жұмыс жасасақ, ол кезде шамалы бір сол проблема шешілуі тез болады. Себебін таба алмай жүрген проблемалар көп, мүгедектер өте көп қалада, қайда баратындарын білмейді. Бұл жерде социальный да бар, юридический да бар. Сондықтан біз өте қуаныштымыз осында кабинетін ашылғанына. Осы кабинетті ашуға үлес қосқан азаматтарға алғысымызды айтамыз. Алдағы уақытта мүмкіндік шектеулі азаматтардың кішкене болса да проблемалар шешіледі деген үміттеміз.